соңғы рет индияға барып отравление болып жатып қалдым отравление деген қиын нәрсе екен ол келе салып сосын мен үш күннен кейін дубайға ұшып кеттім ғой fcғ сол жерде жатып ауырдым сондай қызық болған не жеу кедейлердің тамағын жеймін деп сен құлағыңдағы шешпейсің ба тыңдап отырмын ғой сіздерді де сені тыңдап отырмыз ғой бірақ ебылай кішкене бүйтіп наушникпен отырайын деп иә е бастаймыз ба иә бастаймыз Жасағаннан сұрамы, көп жасағаннан сұрама көпті көргеннен сұра демекші ә, бүгінгі подкастымызды бастаймыз ә, соңғы қай елде болдыңдар так ә, исландияда болдым мен ага. одан алдын ұмытып қалғаым айтсай сан марина италияда болып келдім ғой барған еліңді ұмытатындай жағдайға жеткен иә yeah. қандай жақсы иә жетпіс бір жетпіс бір елі жетпіс бір ел шал болпұ жоқ ол сенің шалдығыңнан емес көп көп аралап тасағандықтан болып тұр ғой арасы жақмып жақын болып тұр ма мен ауғанстанға барып келдім қалай ауғанстан ауғанстан барғанға жақсы тұрғанға жаман мен андай өткенде интервьюны көрген кезде сол жақта отравление болып жатып қалдым деп естіп қалдым ә, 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 әйеліңізге звондап кетемін дедім ға кетемін дедіңіз ә, сонда ол... не болып қалды қандай жағдай болып мен... қалды неден екенін білмеймін бардық барған күні ана кәуап дейді ғой мхм жедім сөйтіп ертесі басталды ғой барған күн ертесінде басталды ал ана жеген сол тамақ жеген кезде ұшынып қаламын деп ондай болған жоқ па мен ойладым мен үндістанға барып келдім ғой үндістаннан кейін қай елге барсам да мен тамақтан қиналмаймын деп ойладым м өйткені мен үндістанда тамақтан қиналған жоқ мхм ана білесің ғой сен үндістанның тамағын деп көрген адамсың ғой мхм видеоларын көрдік қой сол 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 тамақтарды жедік бірақ үндістаннан кейін мен қай елге барсам да қиналмаймын деп ойладым бірақ ауғанстанға барған кезде қиналамын деп ойлағам жоқ қиналып қалдым сөйтіп алтыншы күні ма бесінші күні мен ана қабылда мазар шарифке ұшуым керек анандай жағдай болып жатыр тамақ жеймін кетеді тамақ жеймін кетеді сөйтемін да жазираға хабарласамын бұл жолы мен жалғыз саяхаттадым ғой жазира үйде қалды сөйтіп хабарластым да айттым осылай мен осындай болып жатыр шаршадым қазақстанға қайтамын mm -hmm. би ана интернет нашар маған билетті қазір ауыстырып берші деді ғой дедім ғой жарайды деді онда қазір ауыстырамын деді сосы мен айттым жарайды қазір екі сағат ұйықтап алайын сосын көреміз дедім екі үш сағат ұйықтап тұрамын ойладым мә ақыры келіп тұрмын сонша ақша құртып мазари шәрікке барып мен негізгі ең о баста ауғанстанға барғандағы ойым не еді ғой қазақтарды түсіріп еді ғой сол жақта дәл қазақтарға баратын күні қайтып кетсем онда ұят болады деп ойладым да қаншама мына жақта елдің бәріне былайша айтқан кезде кеткен кезде ауғанстанға кетіп бара жатырмын қазақтарды түсіремін деп айтасың ғой енді өзің бір миссиямен кетіп бара жатырсың да директ фильм түсіремін деген сияқты сол ойымды жүзеге асырмай қалсам қиын болады дедім да ұят болады деп шыдаймын деп, деп сол бір ұйықтап тұрғаннан кейін сондай шешімге келдім сол мазари шәрікке бардым қалай қазақтардың тамағын жедім қойды ғой не жедіңіз не жедіңіз и вот қандай тамақ болды қазақтардың қазақтардың ба иә yeah. мазаршаре ана өзбектер бар қазақтар бар барған күн жоқ мен сорпа іштім иә кәдімгі сорпа іштім қойдың сорпасы майлы ма жоқ майлы болған жоқ андай немен дейді ғой мен кеспе бар ғой сондай іштім күшті еген одан кейін қойды ғой мына кабулдың тамағы жақпаған сияқты маған үндістандағын ұқсай ма ұқсамай ма тамақтар ұқсайды жалпы мәдениеті сол солтүркістан үндістан соларға ұқсайды екен ғой негізі пәкістанның тамағы ұнаған ә? ә? маған пәкістанда болып па едің иә иә жоқ үндістанның тамағы ұнады маған үндістан тамағы күшті ғой ана енді ерасыл жеген тамақтар емес жалпы жалпы дәмді дәмді бірақ дала тағамдары өте дәмді бірақ сол өткенде барған кезде ыыы өм... сол дала тағамдары туралы шығарылым түсірмекші болғамын сосын ыыы ө... кетіп бара жатқан кезде ыыы бір үндіс келіп ы бар жаққа жеме ауырып қаласың дейді сосын мен гидіма қарадым жүр мен енді үшінші ретпін бұл мемлекетте енді ауырып қалмаймын деген оймен барам, сосын қастарына барам, сосын ә, жасаған тамақтарын көремін ол тек кедейлер ғана жейді екен сол жайпур қаласына көптеген ә, облыс облыстың облыс, ауданы сияқты десек болады сол жаққа көп ауылдардан сол жаққа келіп жұмыс істейді екен Uh -huh. ә, олардың күн, айына табатын айлығы 100 доллар сол 100 доллардың сол елу руписін сол тамаққа құртады екен сол мен жеген сол нанмен ә, бір соус істедім бір су со, сорпа сияқты құйып берді бірақ өте ащы сосын жеп жатқан кезде бір қарасам ана гидім бір ана жақта тұрған кісімен күліп тұр сол маған мынау жынды қазақ осы үндістанға келіп біздің кедедердің тамағын жеп жатыр дегендей болды сосын бір ойланып қалдым бір ой келді суды ала салып ішіне ашытқылардың бәрін жіберіп сосын соны ішіндегі бактерияларды өлтіру үшін соны жасаса деп сондай ащы бол сонда бір кезде дың деп ой келеді бір күннен кейін ауыра бастамаймын ба келесі күні барып құсамын ішім өтеді сөйтіп бір екі аптада ауырдым негізі бар ғой неге байланысты сияқты ой бәрі ойға байланысты сияқты ой деген негізі қатты күш қой үлкен күш мысалға біз үндістанға барған кезде қатты дайындалып бардық та жүз маска алып алғанбыз бес ана антисептик алып алғанбыз иә барамыз да сөйтеміз де ана біз ойлаған біз жаңа сен көрген тамақтарды көреміз деп ойладық бірақ кәдімгі кафелер бар басқа да тамақтар бар деген сияқты соны көргенде ана ойдың бәрі кетіп қалды да ожидание реальность дейді ғой біз шынайы өмірде таза екен ғой деп ойладық та біз ойлағаннан да таза болып шықты да сөйтіп бүкіл ой позитивпен ана тамақты жей бердік ешқандай ауырған жоқпыз қазақстанға аман есен қайттық та да? ауғанстанға мен керісінше бардым таза сондай оймен бардым да ананы көрген кездейи сәл, ойды, сәл, де, сәл бір андай тық ете қалды бір нәрсе мида чте то сияқты деген сияқты ше бір содан бол деп ойлаймын да кішкене барған кезде көрген кезде ештеңке ойламау керек мысалға ойламайды ғой баха өткенде бір видеоңды көріп қалдым африкадасың айранды сиырдың зәрімен ішкеніңді енді оған қалай <laughs> қалай ол деңгейге қалай түстің немесе оған әлде ол деңгейге қалай жеттің дейміз ба қалай сонда былай болды ғой біз негізі оңтүстік судан ғой ол ол тайпалар мундари деген тайпа сербағат бағады сиырларн мүздер үлкен үлкен соны бұлар ә, сауады ғой сүтті сауып бірақ етін жемейді сол сүтін сауып сүтті қоя деген жаңағы ащи деген сүт кәдімгі қаттық болып кетеді айран болып кетеді да ащы болады да соны ащын ішпеу үшін олар сиырдың зәрін қосады екен ащы болмаса қышқылы көбейіп кетеді екен да зәрде қышқыл жоқ па сонда жоқ зәр таза тап таза зәр таза деген екеуі бір біріне не ғой сәйкес келмейді бірақ сондай екен и сол зәрді қосады екен де, да жаңағы қышқылды түсіреді екен көп қоспайды бір шелектеп қоспайды кәдімгі жаңағы кішкене кішкене қосып тұрады орнына келеді дәм кәдімгі нормальный қатқыз сияқты болады іше жібересің болды кетті бірақ олар кезінде сулар жаман болған кезде сіздікі ішетін өйткені анау зәр деген бар ғой денеден өтіп жанақ. фильтр сияқты фильтр сияқты өтіп кетеді да таза су болып шығады екен yeah. оларға ана ана кәдімгі кәді суға қарағанда тазарақ иә yeah, иә yeah. олар ана нилдың қасында тұрады да белый нил деген бар белый мед сондай нилдің қасында тұрады су бар бірақ судың ішінде нелер көп дейді да бактериясы бар вирустары бар ана мал жүреді сон сондай да мм бірақ олар сиырмен кәдімгі өздерінің үйінде былай айна айналасында бір екі жүз үш жүз сиыр тұрады ортасында не салып қойған жаңағы жататын жерін и сиырмен жатады още кайф сен ол жаққа қалай жеттің негізі ана тайпаға жоқ тайпаға а тайпаға ма короче бізо барған кезде біз дайындаламыз ғой ол жерге жай ғана кіре алмайсың ол судан оңтүстік судан деген үм. жас Соқ... мемлекет соғыс жақында соғыс біткен екі мың он бірінші жылы жаңағы тәуелсіздігіңді алып ашылған мемлекет қой оның мысалға астанасына баратын болсаң суретке түсіруге болмайды камераңды шығаратын болсаң сразу штраф алып кетеді сені немесе атып кетеді десей атпайды ғой енді ақша керек қой оларға үш жүз евро үш жүз доллар төлейсің көріп қойса иә yeah. олар кәдімгі сатып жібереді сені айналадағы адамдарға ақша керек қой uh -huh. камераңды шығарып қалсаң болды короче не анада камера деген әңгіме ой иә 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 астанасында сондай да uh -huh. бірақ астанадан шығатын болсаң ар жағына тауылдарда бәрі жүре бересің ә, біз негізі немен барғанбыз өз топпен сегіз алты адам болдық біз жақсы жақсы балдар өзімізбен постоянно жүретін солға жеттік жаңағы бір точкеге бардық одан кейін машиналар келді и бізді алып кетті тайпа жаққа и сондай бір жеті тайпадай көрдік қой сол жерде ол тайпаға жай ғана кіре алмайсың бір өзің баратын болсаң тек қана сол мундари тайпасына бір жарым мың доллар кіру олар сондай бизнес жасайды да өйткені сиырлар көп мхм әдемі кешке бар ғой анау түн түсер кезде бар ғой анау күл көтеріледі жағады ғой несін ана сиырдың несін жағып кезегін жағады иә кезегін жауып ана көтеріледі сосын суреттер әдемі бола yeah. и сол үшін барады да и олар түсінеді оны и сразу счет жаңағы бизнес бір жарым мың доллар екі мың доллар сондай да сосын mm. сол so, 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 естігенім ә, сондай тайпаларда ана сиырларды өте олар қа, қастерлейді қадірлейді иә yeah. бұл естігенім бойынша қалың малға қалың мал сияқты оларда олар олар оны сатпайды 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 оның бір бағасы мың доллар мыңр иә сол сиырдың бағасы мың доллар сосын қанша жүз қызды алатын болсаң мысалы келесің ғой қыз таңдайсың ол мундари деген тайпаның қыздары ұзын болады бойлары ұзын, ұзын болады қанша ұзын болса сонша қымбат тұрады да ол қыз мысалға мен барған тайпада қызы бар ғой менен биік бір бірде сексен бес па сондай и әкесінен сұраймын ғой қанша тұрады қызың десем бар ғой екі жүз сиыр дейді дамә yes. а екі жүз сиырың әрқайсы мың доллар екі жүз мың екі жүз мың легкий и сосын ақша бермейді да олар сиырмен оны сонда негізі сатып алатындай жағдайлар бар ма сиырды ма жоқ сол сол екі жүз жағдай бар ма yeah, бар арзан қыздар бар ғой нкеліншектер екі жүз сиыр кім береді екен деген ғой ә, бар ғой ол тайпалар бай өздері мундари деген өзі андай жақсы биік үлкен тайпа ғой мм hmm. сиырлары көп әрқайсысының екі жүз үш жүз сиыры бар кемінде соымен бөлісіп анау мынау қылып келіседі ғой енді екі жүз деп бастайды ар жағына не ғой саудалас саудаласу түсіресің hmm. ғой жүз елуге кете ма жүз жиырма ма кете ма сондай үндістанға барғанда сен варанасиде бір қызға құдалық құд жатыр едің нұржан досыма құда түсеміз деп ойладық біз мұсылман дегенді естігеннен кейін кішкене олар сескеніп қалды қайтып қалды қайтып қалды олардың өздерінің сол діндері бірақ сол варонасиға барған кезде ыыы сенде болдың ғой с иә иә кешкісін сағат жетіде бір үлкен шара өтеді керемет мысалы мысалғы көбісі айтады жазады сен жындысың ба не барасың ганга ганга бір шараның аты қалай тикка жоқ атын ұмытып қалдым соны қазір жазамыз оны ганга бірнәрсе деп аталады ана ганга құдайға оттан ол жақта кешкісін ыыы ә, сағат жеті жеті жарым сосын таңертеңгісі бар таңғысы бар таңғысы бар кешкісі бар сонда бүкіл үндістаннан жиналады адам халық жиналады да қайыққа отырып қайыққа да отырады сосын ыыы ә, жаяу келетіндері де бар сосын бір орталыққа жиналады ыыы адамдар бір жеті адамда бес бес жеті адамдай олар сосын бірнәрсе оқиды оқиды дұға өздерінің дұғаларын сол кезде мен оны ол оқыған кезде олар құдайдан сол өздерінің бір құдайлар көп қой от арқылы адамдарын тазартады екен адамдарды сөйтіп олар тұрған кезде бүйтіп оңға бұрыла солға бұрлама ма осылай жасай өзінің бір жасайтын әдісі бар оны жасадым маған комментариді ей шоқ, шоқынасың шыр <laughs> адам болмайсың сен сен мұсылмансың ғой деп yeah. көп адамдар сондай комментарий жазып кеткен бірақ соны мен өз көзіммен көрген кезде енді ананы кәдімгідей бір ішімдегі сезімді айта алмайсың бір өзің бір голливудтағы кинодағыдай иә yeah, иә yeah. сезінесің адамдар келеді сосын кішкентай балалар жүгіріп жүреді анандай шиваның ыыы ә, көппенбек ә, жыланы бар жыланы бар Солар ә, боянып келеді ә. кішкентай қыздар сосын олар ақша сұрайды сол бағанағы ы ә, бетіңе мына жаққа жағат сол шиваның бір знагын жағат. Үй. соған ақша алады сондай бизнес айналдырып аған жүреді адамдар келіп сосын ә, масала чай береді сондай өте қызықты бір ол, әдемі көрініс енді бір адамдар саяхаттаса енді варнаси ол ванасиға бару керек ең көне қала ааси иә үндістандағы бір колоритке толы он тоғызыншы ғасыр он сегізінші ғасырға түсіп кеткен сияқты мен де қонақ үйді біз неден алдық қой андай судың жағасынан алдық та қонақ үйді ескі ғимарат таңертең тұрамын да терезені ашып қалсама ганго зен анау мәйіттердің бұрқ еткен иісі шықпады ма жоқ ондай иіс шыққан жоқ ана тып тыныш болды да адамдар бастарына бірнәрсе қойып алып кетіп бара жатады ғой өздерінің сариларын киіп алған ана кімдер отырады бір өзі бір монахтар монахтар а сондайлар отырады сихтар ма біриә қызғанып отырмын сендерді естіп бара нарсың негізі бар ғой мә енді бару керек ана көшелері тар көшелері сөйтіп жаңағы біз шараға түсіп кеттік қой бізде бірақ біз оны ұмытып кеткенбіз ондай болатынын ше сөйтіп барсақ адамдар жиналып ватыр жиналып жатыр бір киноға түскендей болдық шынымен сондай и сосын андай мынандай сұрақ енді ана жақта мәйіттерді жақпай ма Қүхін. соны барып көрдің ғой иә yeah. қалай қандай сезім алдың соны көрген кезде енді мен бірінші барған кезде мысалы нұржан досым барды гид те барды гид біздің гид мұсылман болды Қүхін. мен соны түсірмекші болаым басында маған айтады түсіруге болмайды дейді типа бұл қалай басыңы істи ма деген сияқты енді қызық қой барған, енді барғаннан кейін нұржан көре алмады нұржан барған кезде ыыы ә, ана адамдарды көре алмады бара алмаймын деді сосын мен бі, өзім бардым ана жақтан бір жігіт жигы жүгіріп шықты үш мың рупи дейді түсіргенге айттым ен жындысың ба қайағы үш мың руп үш мың руппен он бес мың теңге детдін жындысың ба жүр барайық прос жай барып қараймын көремін ұнаса беремін дедім сөйтіп мың жарым рупиға келістік бардым қарасып тұрсам енді ар жақтан адамдар да келе жатыр ол өзінің бір дәстүрі ғой сондай адам көбінесе армандайды екен сол воронасияға барып гангтың гангқа барып барып өліп сосын күлін шашып сол анау дүниеге барған кезде бұлар тазарып сосын жаңа жаңа өмірге жақсы бір отбасында дүниеге ану олар неге сенеді ғой қайта тірілуге реинкарнацияға иә содан кейін осы өмірде жақсы келесі өмірде жақсы өмір сүру үшін осы өмірде қиналуға бейім болады екен де олар сосын бір қызықты бір а варанасида қайтыс болсаң сен келесі өмірде жұмаққа түсетінің былайша айтқан кезде олардың тілінде жұмаққа түсетіні анық та сто проценто сто процент қой короче лайфхақ қой сондай иә күнә жинап жинап өл е олар ана қайтыс болатын шағында кәдімгідей келіп сол варонасиде қайтыс болу үшін сондай қонақ үйлер бар екен варанасиде сен келесің ата әжелер жүреді сол жерде қайтыс болуды армандап он жыл сол жерде жатқан ғой адамдар ойлашы қайтыс бола алмайды бай адамдар бар ма арасында бар бар жоқ олар қысқасы бүкіл байлығын беруге дайын ғой сол жақта қайтыс болу үшін м олар үшін ол деген сұмдық керемет нәрсе ғой сосын бір тағы қызықты бір жағдай естігенмін көбінесе сол да кейде адамдар қайтып кеткеннен кейін пойыздарға салып алып пласкартта екінші этажына салып қояды екен жүре береді екен сөйтіп сол жаққа апарады екен денесін ба денесін иә адамдар білмейді ана ұйықтап жатқан деп ойлайды да бірақ на самом деле сол жақта ыыы мәйіт жатыр соны апарады екен де сөйтіп жағады сонын өзімнң көзіммен көрген кезде на адамдардың бүкіл бір жағын ана жақта адамдар бірсн жуындырады әкеледі сосын бірнәрсе бензин құяы ма керосин құяды бірнәрсе құяды сосын бір кезде өртеп жібереді сен маған сұрағың өзің соңына ңгіайтп қандай қандай, қандай сезімде болдың қысқа сол жерде мен ана түсіріліммен бас қатып тұрды да тез түсіріп алуым керек қой енді сонымен нәрсеге мән берген жоқпын анау бүкіл түсірілім кезінде менде сол не өшіп кетеді іштегі адам деген эмоцияң бәрі өшіп қалады да тек профессионал тұрғыда оператор ретінде тар та, шорт шарт шұрт түсіремін анаған барамын астына түсем ынанда барамын аяқтар жаңағы мәйіттер кетіп ватыр оны мен оны нем бар видеом бар міне бір адамды алып кетіп бара жатыр міне бір адам шығып келе жатыр деген сияқты өлген адамдар ғой негізі енді былай қарасаң ол қайғылы жағдай ғой и ана жерде сен процесс болғаннан кейін кіп кірісіп кеткенм ғойана көз алдында сүйектер лақтыр кейбір сүйектер не өртенбей қалады ғой нсоны суға лақтырады суға лақтырады суға лақтырып жатыр кейін монтаж кезінде қараймын да мә әдеміону адамның аяғын түсірген ғой былай ше е деген қой деп әйелім көріп жылады сол жерде көрді ол кетіп қалды сосын шетке барып жылады басқа не істейді сондай жағдай болды қысқасы сол бағана біздің қазір әңгімелерімізді естіп көп көрермендердің бір сұрағы туындауы мүмкін саяхаттау қымбат па деген мысалға арзан саяхаттауға да болады қымбат саяхаттауға да болады сол беретін бір кеңестеріңіз болса бас қатырғың келмесе қымбат саяхаттайсың иә ақшаң болса ал бірақ саяхаттау негізі арзан саяхаттауға да болады мүмкіндік жаңағы соның амалдарын қарастырсаң мен жақында ғана түркістанға барып келдім түркістанда бір мұғалім жігіт 21 бір елде болғам дейді сөйтсем ол деген шетелден келген қонақтарды күтіп алады екен арнайы сайт бар ғой сондай қосымша иә краудфандинг. иә сол шетелден келген қонақтарды күтіп алады уже қырық жеті келген туристерге түркістанды көрсеткен м mm -hmm. өзі жиырма бір елге барып келген соның арқасында ана mm жақта -hmm. балалар жинаған несі деңгейі жақсы сөйтіп қай шетелге барса да дайын үйі бар дайын тамағы бар гиді бар былайша айтқан кезде бай, оған тек тауып жазады ибола ма сізге иә ол қосымшаның несі логикасы қалай сен біреуді күтіп аласың қонақ етесің м mm -hmm. сен шетелге барған кезде сені біреу күтіп алады иә yeah. mm -hmm. бізде қазақтар mm -hmm. бар нидерландта сондай беріп тұрады өздерінң анда санда өздерінің үйлеріне тегін тегін иә ана жігіт түркістанда лайфхак -haq. қой мысалға yeah. mm -hmm. түркістанда сөйтіп қырық жеті елдің адамын күткен ойлашы кәдімгі үйінде тамақ береді күтіп алады есесіне ол шетелге шыққан кезде оны біреу күтіп алады тура солай былайша айтқан кезде қызметке қызмет қой енді сен шетелдік адамды күту оңай ғой негізі Үгі. қазақстан бір бөлмеңді бересің душыңды бересің әжетханаң дайын тамағын беріп тұрсаң иә түркістанның базарынан бір алып келесің иә қожа ахмет яссауи кесенесін көрсетесің ол саған алады да бес балл қояды сен ертең сол бес баллмен шетелге еркін шығасың да сен тек ұшаққа ақша тапсаң болды м ары жарты шығыныңды жаңағ қонақ үй анау мынауды көтеріп тұр да сондай лайфхактар бар бағана айтқандай автостоп бар иә yeah, yeah. одан бөлек жалпы саяхат деген қалай бізде көбінесе саяхат деген кезде міндетті түрде мұхит асу керек mm. немесе еуропаға бару керек жаңа айтқандай иә алыс бір жаққа бару керек ол емес қой саяхат деген мынау no, көлсайға бар шарынға бар сен егер осындай кішкентай қашықтықтарға барып миыңды үйретпесең uh -huh. саан алыс қашықтықтарға жақында шықпауың мүмкін да жалпы ол саяхат деген әдет қой қалыптасқан әдет мысалға мида бұрын бұл шетелге шықпай тұрып біз деген алматының тауына шығып тұратынбыз одан сәл алыстау жаңағыдай шарынға барып көрші облыстарға барып мысалға түркістанға бар маңғыстауға бар алтайға бар иә сол әдетті қалыптастырсаң шетелге шығуың да оңай болады да ертең сен оның бәрі тәжірибе ә, киім кешегің бар жинайтын жаңағы ол киім кешектің өзі ақша ғой негізі шетелге yeah. шыққан сайын киім кешек алып жүрмейсің ғой рюкзак аласың арнайы саяхатқа арналған чемоданыңды да аласың арнайы жүруге арналған кроссовкиңді да аласың деген сияқты ол біразға шыдайды да uh -huh. әрине сен деген егер көп саяхаттамай бірінші рет шығатын болсаң ол қымбатқа шығады Қым. ал егер жиі саяхаттайтын болсаң оның бәрі жинала береді керек зарақтың бәрі өзі жиналады бір күні қарасаң сен андай ұсақ түйекке шығын негізі ұсақ түйекке көп ақша кетеді ғой ұсақ түйекке шығын кетпейді сосын лайфхактар бар андай арзаназанжүйс дәл солай мысалы авасей кзете акциялар жүріп тұрады ғой өткенде парижге жиырма алты мыңнан тұрды билет ойлашы елу елу екі мыңға барып келу қыркүйекте болды ғой деймін қателеспесем парижге емес ол жерде осло бар тағы да еуропаның бірнеше қалалары бар париже де бард ослода көрдім стокгольмда болды стокгольм будапешт сонда қарасаң қалай қалай айттыңдар қандай программа точно ма точно арзан әуе билеттер жүйесі енді қара елу екі мың теңгеге сол кезде менде не шенген визасы жоқ та сол ойлаймын да мысалы визаң бар парижге барып түскі ашық қайтып келсең болады ма иә yeah, иә yeah. ал көп адам билетті тақалғанда алады тақалғанда алған кезде ол әрине о бағасы ұшып тұрады и бес жүз жиырма мыңға барып келесің ал мына жерде сенде елу екі мыңға барып келу мүмкіндік тұр да м сол мысалға сондай лайфхактар саяхаттау сол қымбат саяхаттасаң болады арзан саяхаттасаң болады сен өзің мақсатыңа байланысты <голов> көбісі ыыы үндістердің иістері жаман болады дейді бірақ ол жаққа барған кезде бүйтіп енді жақынырақ келіп бүйтіп иіскеген жоқпын оларды бірақ ешқандай иіс болған да жоқ ол бір иіс бар олар бір май жағады ғой сол майды айтпақшы тез өртену үшін жағады сол сандал талының май емес пе білмеймін бір май жағд пілдің майы дейді ғой көбісі кімнен пілдің майы дейді бір май жағады күнде жағады ғой деймін иә қателеспесем мен ол жақты сезгенде бір иіс сезіледі енді жалпы негізі қай елге барсаң әр елдің өзінің бір иісі болады ғой иә ол қалыпты нәрсе ғой не жесең соның иісі ғой иә мысалға ол біз бізге өзімізге сезілмеуі мүмкін бірақ шетелден бізге келгендерде бір ис сезеді шығар деп ойлаймын мен айғырдың иісін иә сол м а иә сол иіс туралы мысалға көрген кезде иісті бере алмаймыз да біз видео жасаған кезде контент жасаған кезде сол үндістандағы иісті қалай сипаттаушы едің үндістандағы иісті ма негізі ана екі рет барып келгеннен бір сағынатын иіс бар шын анау бір иісті үйтіп кейде жанынан үндістер өтіп бара жатқан кезде оу үндістанның иісі дейсің ғой иә ол бір сондай бір састық иіс емес оған үйреніп кетесің уақыт өте бірақ алғаш түскен кезде бір белгілі бір иіс болады мхм сол бағанағы ластық туралы ластық туралы айтатын болса енді ластау маған ластау көрінді і бірақ мен барлық жер енді мумбайдың күшті бір аудандарынан на тажмахал жақтарда ондай бір не емес қой лас емес тажмахал қонақ үйін айтамын да бірақ енді көп жерде лас дели әсіресе лас варанасиде лас болды біз барған жерде енді біз көрген көшелер ана көшеде су шашылып жатыр бірақ менің ойымша бұл бір жарым миллиард халық тұратын мемлекетте ол қалыпты нәрсе сияқты біздің енді барахолканың арты жағына барсаң да таза емес иә маған сөйтіп жазды біреулер пікірге ана мен даравиға бардым ғой даравиі түсіріп жатыр мә тар үйде тұрады андай мындай деп ойбай сұмдық қалай тұрады деп жатырмын соны екі үш адам жазған ғой о пікірге ютубта сен барахолканың арт жағын көрмегенсің ба деп ше сөйтіп кейін ана алтын орда жаққа бара жатқан кезде қазір бізде андай не жатақханалар салып қойған ғой кішкентай сондайларды көрген кезде ойладым мә шынмену даравиға жақындап бара жатыр екенбіз ғой деп ше алматы иә қаланың алста сол әлі бар ғой ауылдарға барамын ғой кейбір оңтүстікте मия, таза деп айта алмаймын иә таза емес бірақ өзгереді ол өзгерту керек та адам өзгерсе бәрі өзгереді ғой оларда бір жарым миллиард халықты өзгерту қиын сияқты ғой иә бізде енді жағдай кішкене оларға қарағанда жақсырақ тем более бір бірін түсінбейді десеңші иә ол жағы да бар он алты мемлекеттік тіл бар ғой иә кемінде десе а мемлекеттік тіл иә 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 ресми ма сондай он алты тіл ма сондай бар қазанда қанша тіл бар екен ғой оның екі жүзге жуық халық бар ғой қателеспесем ойлашы әрқайсысының тілі бар екен өз uh -huh. менде барып тұрмын ғой тайпалардых uh -huh. бір бірін түсінбейді ғой бір, бір мемлекетте тұратын тайпа uh -huh. бір бірін түсінбейді бірақ ме, бір мемлекет бәрібір бір мемлекет мемлекеттік мемлекетті тілдері бар ма олардың бар ғой бар uh -huh. енді өздерінің ана астанасына баратын болсаң өздері сөйлей береді кәдімгі тілін бірақ шет жағына баратын болсаң тайпалар тұратын жерде тайпа бір бірін қырып өлтіріп мемлекет араласпайды да ондай тірлікке өздерімен өздері жі потому ш ана тайпамен араласып ұрысатын болсаң арғ жағында басқа тайпа қосылып кетеді да сондай да тайпа мен тайпа бір біріне тайпа дегенде олар негізі ұлт қой сонда бөлек иә ұлт деп айта алмайсың ұлт емес ұлт болып қалыптаспаған бірақ ру емес руда емес иә рудан ә. жоғары ұлттан төмен сонда, сонда, yeah, yeah. тайпа боып ұртұр бір бірін түсінбейді мәдениеттері әртүрлі әртүрлі туысқан тайпалар бар бір біріне бірақ олардың бәрі андай да кішкене кішкене сол жаққа ол жаққа он жаққа кетіп қалғандар да мен арасында жиырма километр екі ауыл бір бірін түсінбейді мәссаған сол гидтер не қай тілде сөйлейді гидтер сол ауылдардың гидтерін алып аласың ғой ауылдан шыққан балдар кішкене ағылшынша білет болмаса анау орталық тіл болады ғой өзінің мемлекеттің ұлттық тілін оқыған балдар мектепке барған балдар тайпадан шығып кеткендер де бар Соларды алып жүресің да біз бір гидті аламыз ол гид тағы басқа бір басқа гиттерді алады өйткені ол түсінбейді ана тілді олармен келісуің керек ақшаң беру керексің суын сұрай ма су беру керексің май керек пе май бересің шай керек пе шай бересің сондай да ең көп ақша кеткен қай ең көп ақша кеткен сол африка сол судан ғой деймін оңтүстік судан неше кетті ол жақта билетсіз екі жарым миллион детті бір адамнан и то біз үлкен топ болғаннан кейін бізге үнемдеу шықыүнемдеп а былай страшно кетіп қалды ғой қандай арзан мемлекет болса да қымбаттап шығады екен иә енді арзан деп ол мемлекеттің өзін айта алмайсың өйткені <coughs> ана нелеріне <coughs> баратын болсаң магазинс магазинге баратын болсаң қымбат біздікінен қымбат алматы қымбат па десек да олар андай не жеп үйреніп қалған да мәйіс бар ғой ой мәйіс деген ана ы кукуруза не еді жүгері жүгері жүгеріге ұқсаған нәрсе сорга бар соны жеп үйреніп қалған да оларға сол жетеді ол копейка тұрады жаңағы арзан ал қалған шай жақсы шай алатын болсаң анан алатын болсаң нан алатын болсаң қымбаттау кетеді ондайлар жемейді ол жемейді ғой ондай тек құрт сол жүгеріге қанағат иә и ана нан жасайды андай нан жасайды жұқа нан жасайды қалың нан жасайды тауық болса арза болады ет сосын андай африка туралы қымбаттау дедің мысалға көп ыыы сол африка туралы кішкене әңгіме қозғап жіберсек менің естуім бойынша тайпаларда мысалға ө, тайпаға шетелдік адам келеді ғой ғы. сол кезде бұлар ыыы өздерінің мысалға әйелдерін қыздарын қан ауысу ұсы үшін ұсынады екен ол рас па солай ба рас па ба деп айта алмаймын бірақ негізі африка мемлекет қой ә, не неішінде қанша мемлекет бар оның ішінде әр мемлекеттің кемінде он жиырма отыз тайпа бар иә yeah? ана оңтүстік сұлтанға барайды жетпіс екі тайпа бар мхм оны бәрін көріп шыға алмайсың ғой бірақ мен болған жерлерде ондай болмаған мхм ұсынбаған кім жаңа сенің сұрағың кімнің сұрағына ұқсап кетті анау джорога ма бар еді ғой х соның подкастына біреу келеді ғой сөйтді де моңғолиядаы моңғолияға бардым дейді да сол жерде қазақтар жайлы сондай әңгіме айтады ғойн көрдің ба сен тыңдадың ба соны көрмедің сөйтіп жаңағындай әңгіме осындай болған сөйтті деп анау маған соның астына кірсең хейт енді анау негізі меніңше дұрыс түсінбей қалған сияқты ондай жоқ қой қазақтарда қазақтарда жоқ ондай жоқ қазіргі заманда моңғолияда оның үстінде анау сөйтіп айтады да мм маған сөйтіп айтты қазақ отбасы деген сияқты түсінбей қалған ғой меніңше анау дұрыс түсінбеген сияқты ана ойын жеткізе алмаған сияқты переводчик yeah, па аудармасы жоқ дейді айдалада өзім өзі барған мм hmm. и анау маған сөйтіп айтты дейді да ол меніңше білмеймін мынау менің әйелім деп айтқан шығар мүмкін жай ғана иә иә yeah, yeah. менің келіншегім жаңағы он жыл болды үйленгенімізге деп қазақша айтты анау алды да өзінің фантазиясын қосып mm -hmm. келіп джо роганға сұхбатта айтып отыр айты ғой соны мен негізі өзім ондай нәрсеге сенбеймін көбінесе тексеремін ғой даже көптеген нәрсе жазады ғой африка мемлекеттері туралы жаза береді анау мынау мынау депе оның бәрін тексеремін бір бір жерден емес екі үш жерден тексеремін сосын менің этнограф достарым көп сұрап қоямын олардан дұрыс па дұрыс емес па шын ба шын емес па деп а мысалға мен маска ғой маска коллекционировать етемін көп маскелерім бар И бір досымда екі жүз маска бар оның оның досында екі мың маска бар и ә мен маска алған кезде маған жазады ғой ей ә, мынау маскаға жаман нәрсе оқы жіберген жерген жіберген саған қазір алып келесің ауырасың өлесің анау мынау мынаны істейсің мынаны істейсің деп кімдер жазады өзіміздікі комментарий да? иә yeah, олар анау біреуден көрген екен ә... сосын маған жібереді ғой бір, бір жігіт сондай салған екен ол жігіт өмір африкаға шығып көрмеген әшейін жай жаза салған ғой соны шығарыпвидео иә yeah. yeah. олар бәрі соған сеніп маған жазады ғой енді уайымдап жатыр ғой олар түсінесің ғой уайымдап жатыр олар бірақ ол енді шын емес та ш иә мың рет естігенше бір рет көрген дұрыс иә е, е. Не, сосын жаңағыдай тексересің ғой ақпарат иә негізі қаншама дезинформация көп қой өте біздікілер сене береді соған бәрі көп нәрсеге сене береді сосын оның бәрі ненің әсерінен нені не үшін сене береді білімсіздіктің әсерінен шығар <laughs> содан болар иә кішкене білім сосын не ғой білім дегенде логика когнитивный иә бүйтіп ойлан ойланған кезде көп ары сұрақты сұрақты қазбалап соның түбіне жетпей қалады иә жаңағы белгі бір ақпарат келді сол рас екен дейді де с сол ақпарат қабылдап ары қарай өмір сүре береді де бізде сондаймыз ғой менде кейбір кезде если маған қызық болмаса жаңағы жаңағы жеңіл ақпаратты тез сіңіресіңди ал қызығып бара жатсаң ази оны бірақ уақытың болса да а так бүйтіп күмәнмен қарайтын ақпарат болады ғой кейде бйтіп күмәнмен қарайсың да енді жаңағы бірақ енді маска деген ол күмәмен қарайтын ақпарат емес қой қарадың сондай болған екен ғой дейсің өте сасын болды иә и иә бірақ енді өзің сатып алатын болсаң әрине ізденесің иә оқисың ғой ақпарат интернетте көп қой мысалғыа ана мен мысалы бір елге барған кезде екі үш апта ізденемін да сол күні түні сол жайлы оқимын видеолар көремін бірнеше жерден ақпарат жинақтап барасың да сосын барған кезде мүлде басқаша болып шығады ғой түбінде ше анау даравиге бардық қой мысалға ойбай енді ана блогерларды көрсең инстаграм жаңағы тик бар одан бөлсек, басқа сайттар бар ана жерге адам жолай алмайды дарави деген не ол дарави деген мумбайдағы ә, лашықтар ауданы дейді ғой м болды екі миллион адам тұрады и екі миллион адам тұрады ыыы одан көп болмаса қанша ғы. Гектар, жерде, ғы, 200 анау, гектар жерде миллионер струщоб деген сол жерден ба иә сол жере түсірілген дейді қысқасы енді ананы оқысаң адам жолай алмайды ана жаққа бірақ барсаң кәдімгі енді қарапайым адамдар ғой саған ешкім көшеде келіп бүйтіп тиіспейді неғылмайды енді түнге қалуға болмайтын шығар бірақ күндіз еркін жүре бересің да халқы қонақжай жақсы сол жақтан жаңағыдай сол жақтан шыққан гидтерді жалдап аласың да бірге жүре бересің тіпті қауіпсіз біз де жүріп көрдік гидтермен де жүріп көрдік жоқ иә сол бағанағы даравидің қорқыныш секілі бірақ маған ең ыыы таңқалдырғаны ол ішінде өзінің бір экосистемасы бар сияқты өзінің бизнестері бар бұлар алғанда дарави ыыы дарави дегенде кожа терінің теріден көптеген ыыы сумкалар жасайды сумка киімдер портфельдер соған дарави деп штамп қояды екен сатады екен бренд бизнес бренд бренд болып одан бөлек ол жерде пластмас өңдейді пластмастан бөлек басқа ыыы мусорды алып өңдеп оны бизнеске айналдырған товар айналымы есінде болмаса өте мысалға көп көп өте көп бірақ күніне адамдар бір екі доллардай табады дейді ана мумбайдағы бүкіл қоқысты сол жақта қайтадан өңдеп қайтадан сатады ғой доравиде сол so, мен ана неде инстаграмдан ма тик токтан көріп едім анау қағаздан трубочка жасайды сол сол ауылша, сол шығар иә сол шығар бірақ сол даравияға барған кезде кәдімгідей тәубе өте етесің барып кірген кезде мысалға үлкен кісілер әйелдер де бар бір алпысқа жақындап қалған мусорды алып сортировать етіп отырады мх жалаңаш қолымен ана жақта олар еще пластмасс сортировать еткен кезде қызыл пластмасс бөлек көк пластмасс бөлек жасыл пластмасс бөлек отырады соның ішіне барып кіріп түсірдік қой бәрін сосын сол Даравейнің тағы бір қызығы өзінің бір иісі бар мен оны айта алмадым енді өзім енді қымбат жаңағы да, үндістанның иесінен бөлек бөлік, бөлек бөлек өйткені сол дарвиғе барамыз ыыы ә, түсіреміз шығарылымды өзіме де қызық болды ғой миллионер трющобты қалай түсірген қай жақта сосын сол жақтан шығамын да ә, метроға отырамын метролар да күшті қызық ә, ерлерге бөлек бірінші классы бар екінші классы бар сосын бір кезде бір үш төрт сағаттай болған шығармын сосын шығып ыы ә, метроға отырамын сосын бір шашымды алып бүйтіп иіскеп қалсам бір бір өзінің бір басқа бір иісі бар екен сіңіп қалған денемнің бәріне ал мен болсам ең сол мумбайдағы ең қымбат отельдердің біріне қонақ қонақ үйлердің біріне қонғанмын келемін отельге иісім бұрқырап адамдар маған бүйтіп бүйтіп қарап қояды мен т сосын барып кәдімгідей бүйтіп дажеб Еті денем бүйтіп тырмалаған кезде қалың кір жиналып қалған екен сол ана жер не ғой ылғал ғой иә ылғал иә сондай осы қазір сұрақтар бағана африкада көп болдыңыз сіздерде он екі он екі мемлекетте болдыңызи сол шетелге шыққан кезде мысалға өміріңізге қауіпті қауіп төнетіндей жағдайлар болды ма мысалы израильге барған кезде ана жақта ракеталар ұшырлмай ма қасындағы тұрған көршілері мысалғы африкада ана жақта арыстандар бар жолбарыстар да бар найзамен тайпаның басшылары бар сол түрі қалса сол одан кейін папуан ой ана папуа жаңа гвенеяға да барған кезде тоже бір қызықты бір ыыы иә ол жерде маман сұрайды ғой адамдар айтады бір қызық жағдай болды ма деп өліп кететін қызық жағдай дейді ғой қызық жағдай жағдайказатсй блогер чуть чуть не умер да чуть не утонул деп бізде болды страшный жағдай болды негізі әңгіме ұзақ тыңдаңдар корое тыңдаймын біз неге барамыз ы папо деген аралға барамыз папо аралы ол екі мемлекеттің арасында бөлінген және. бір жағы е, е, не де индонезия екінші жағы папо нова гвинея иә сол біз бардық ыыы мынау динозаварға ұқсайтын сол емес па иә иә со сол бөліп қойған и этот біз не ғыламыз ғой бірінші маршрутты біттік бір сегіз күн бір тайпаға бардық примерно ол жерде тыныш болды жақсы болды бәрі нормально енді аралдың басқа жағына басқа неге бар тайпа бару керек ол тайпа адамды көрмейді оған ешкім бармайды да анда санда адамдар келіп тұрмаса бол жерге ешкім бармайды соымен біз оған бару үшін екі рет ұшақпен ұшасың одан кейін кішкентай қайықпен мұхитпен жүресің одан кейін ар жағына тағы бір қайықпен тағы үш төрт сағат жүреді жүресің одан кейін пешком жүресің тағы аяқпен үш төрт сағат жүресің сонымен короче екі үш күнге кетіп қалады біз ұшып келеміз ұшып келгеннен кейін жаңағы бізді не қылады ғой неміз күтіп алады қайғымыз күтіп алады қайықға күт апарып тастайды сосын апарып бізді тағы бір қайық алып кету керек сағат алтыда алу керек бізді біз келсек қайық жоқ қайық іздеп жүрік қайда қайық қайда қайық деп негізі ыыы ә, мұхит таңертең тыныш болады таңертең тыныш болады сендер қайда күтіп тұрсыңдар сонда оны бір аралдың бір жағында қонақ үй ғой қонақ үй дегенде жаңағы бөлме жаңағы кішкентай бөлме кроваты бар соны күтіп алу не алып кету керек қой соны и қайықпен кетіп бар жаңағы алты болды таңғы алты мұхит тыныш шығып кету керек бір не неқылатын болсақ келсек қайық жоқ қайда қайық десек қайық жоқ іздеп жүрмін деп үш сағат іздеді қайықты ол қайықты таппады тау одан кейін басқа қайықты тапты оған барып ы ә, барып бірдеңе айтайын десе анау біздің бірінші қайық келіп тұр мен қайықты дайын бірақ суға шыға алмаймын өйткені қайығым неде дейді ә, су кетіп қалған да қайық қалып кеткен сен енді приливті күтіп тұр ғой қайранда қалып қалды иә иә со қалып yeah, yeah. қалды күттік оны сағат төрт болды төрт болды сағат алтыда түн болады сонымен екі сағат ана ауылға бару сонымен қайыққа отырамыз жаңағы су деген анандай андай не сияқты әйнер сияқты бар ғой тып тү түп, -түп түзу біз ұшып бара жатырмық жаңағы машинамен ж немен вот қайықпен ұшып бара жатсақ ана -а -а, жақта бір жағында не көріп тұрмын ыыы не нөсер жаңбыр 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 келе жатыр анау дауыл кележатыр көрініп тұр ғой жаңағы жаңбыр келген кезде көрінеді ғой манандай сепелеп и yeah. не қылып жатқаны и мен ойладым қазір мен картамды ашып қарадым примерно біз жеткен кезде басымызды ұрады деп ана короче солай болды бір солай жүрген кезде ананың астына кіріп қалғанбыз кішкентай қайық мотор қайық үстімізден жаңағы үлкен толқын ұрып жатыр бізбен бір үлкен кісі бар ақылды опытный қазақ па жоқ орыс Ә, ол 150-160 жүз алпыс мемлекет көріп қойған кезінде военный болған опытный и ол тыныш болып қалды и басын былай бұрып қарап тұр екен сосын мән берген жоқпын оған біз ана жерде ана неге айтып атырмық қой тез тез жүр короче анаған кіру керек оның светі жоқ екен несіне қайығында жол көрмейді жол көрмей сонымен ұшып бара жатыр жаңағы и тоқтат қайық тоқтатты да и бізді үлкен толқынмен ұрып жатыр ана жерде кішкентай толқын емес бұл метр емес екі төрт метрлік толқын ұрып жатыр біз ана қайық кішкентай былай кетіп қаламыз алай кетіп қаламыз сонымен қайықты былай бұрып қойды да напротив толқын и толқынды ұстап жүр сол кезде жаңағы толқын ұрмайды да сонымен біз оны картаны ашып оған карта көрсетіп жатырмық ынаған жүр мынаған жүр ж бәріміз бар ғой бәрімізде оның картасы да істемейді екен қайығында е ана жерде бәрін паниковатьтіп айқайлап отырық қой ана кісіге а біздің анау үлкен кісі үндеме үндемей басын былай тұрды. даұ ә, ұшып бара ұшып бара бір кезде оңға бұрмай ма оңға бұрған кезде бірдеңе ұрыламыз оны түсінбейміз ғой па не, не болдық па деп бізге айтады қайықтан секіріңдер деп ана жерде мұхит қой мен бірінші отырым. е секірмеймін ба секірген кезде қызық болып қалды тизем жерге тиеді ғой мына жерге дейін су екен біз неге білмейміз ғой неге кіріп қалдық жаңағы біз ойладық дәу тасқа кірдік па ұрылдық па деп ана жерде қараңғы соымен секірген кезде жаңағы су тизеден келеді екен сонымен ай деп неге жетіп алдық аралдың түсіне жетіп алдық жетіп алдық та сонымен ы ә, құтқаратын адамдар жоқ бізді связь жоқ отырып свет те жоқ свет жоқ ештеңе жоқ сонымен отырдық та бір қайық келді үш төрт сағаттан кейін бізді алып кетуге соымын келді да алып кетіп баражатыр жаңағы өзінің қайықтарын басқа жақ қойған екен сосын бізге айтады біз ана лә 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 деп жүрдік қой ана құтқарды бізді құтқарды деп сосын бізге айтады ғой ей тез тез жүріңдерші дейді ғой сосын мен айтамын е неге десем мына жерде крокодильдер тұратын жер қой, ғой дейді ал біз үш сағат сол жерде отырғанбыз ғой адамдарды күтіп мәсәана шағып те иә ол құмырсқа да шаққан бізді ана үлкен құмырсқа бар ы ол шаққан кезде кәдімгі у жібереді екен ішіне сосын денең бар ғой андай сезім жоқ болып кетеді екен обезболивающий бар ғой дәл сондай болады екен соны шаға береді екен шаға береді екен сол сезбейді екенсің и мен былай неме фонарьмен көрсет көрсетіп қарап гидіме көрсеттім фонарьды жақып отырсам үстімнің бәрі құмырсқа ана сезбейді сосын айтамын ғой ей ә, үстің құмырсқа десем е ә, қоя берші дейді ғой уже ана жер сезілмейді ештеңе біз жатырық үстіміз бәрі құмырсқа уже неге бізді шыға алып келген кезде ана киімді шешесің ғой ішіне құмырсқа өліп жаңа жатыр бәрі денеңнің бәрі қып қызыл мына жер денене сонымен ана кісі кісіден сұрамаймын ба неге үндемей неге үндемей ана жерге бір жақ қарап тұрсыз десем ол айтады орысша айтады ғой главное говорит не потерять горизонт дейді аралды арал мен горизонтты жоғалтып алсаң ар жағына мұхитта жоғалып қалады екенсің өйткені су бар ғой саған судың ортасында тұратын болсаң саған бәрі жақын болып көрінеді екен жақын болып көрінеді болмаса бірдеңе көрінбей қалса сен білмейсің қайда жүреді соны говорит я говорит сидел внимательно смотрел за горизонтом дейді Я, говорит көріп тұрмын сендері анаған айқайлап неқылып жатқандарыңды дейді да естіп тұрмын бірақ менің задачам дейді военный болғаннан кейін сол горизонтқа қарап тұрамын дейді ориентир жоғалт ориентир жоғалтпау үшін сонымен біз не неге үндемей қалдық постоянно активный кісі ғой ғойдәу кісі анау ақыл беретін кісі постоянно сонымен үндемей қалды біз паниковать етіп қалды ма деп ойлағанбыз ғой мқайда оның өзінің несі бар екен жоспары иәдұрыссонымен бір күнде екі рет өліп қалайын дедік қой ол біз сенбейміз ғой крокодил бар екенін қолтырауын бар екен сенбейміз ғой таңертең сол қайғымыз тұрған жерге қайтып келмейміз бе аналар жатыр ғой күннің астында қыздыр иә қыздырдым сын мә деймін ғой кеше бір жақсы бірйн деп едік болмай қалды деп п иә өліп қалайын еосынып айтамын да не кейін ана тайпаға жеттіңдер ма иә жеттік қой жеттік а олар адам бізге шабуылдайды ғой біз түсінбейді ғой кім екенімізді соын келіп ана жас балдар бар екен арасында жаңағы шабуылдап сосын ыыы гид анау мынау бірдеңе айтып оларға короче түсіндірді ғой шри ланка жақта қателеспесем сондай аралдар бар ғой адам анау не дейді ғой контактқа түспеген байланысқа түспеген тайпалар сондайлар иә болуы мүмкін болуы мүмкін иә ондай сол тайпалар кәдімгідей вертолет ұшып бара кезде найза лақтырып кейін жаңағы бір ғалымдар түскен кезде зерттейміз деп енді анадай ой болады ғой бір тамақ апарып береміз олар бізді қабылдайды зерттейміз деп сөйтіп ниша еорафяо қателеспесем ғалымдарын өлтіріп тастаған ғой сол сияқты сондықтан қауіпті саяхаттың да өз қаупі бар ана неде ауғанстанның әңгімесін айтайын енді жаңағы ә қауіп дегенд мен негізі құдайға шүкір ондай бір қауіпті болған жоқ өйткені біз жазира келіншегіммен саяхаттағаннан кейін мен кейбір ол жолдарды бүйтіп бүйтіп өтіп кетуге тырысамын да басымызды көп қатерге тікпей оның үстіне біздікі танымдық бағдарлама ғой ба? танымдық бағытта түсіргендіктен көп жағдайда бындай арасында көңіл көтеретін дүниелерді де қосып атамыз ал ауғанстанда көп сол соғыс болған ел ыыы ә, қару жарақпен жүреді елдің бәрі содан неге бардық түн, түннің бір уағында кешкі сағат онда ма түнгі кабулды төбесінен қараймыз деп бір көк төбе сияқты жерге апарады ол жерде бір мазар тұр ал сондай мазар немесе бір тарихи жерлердің бәрінде тәліптер отырады автоматпен енді ондай бір қауіпті жағдай емес менің рұқсатым бар түсірілімге сосын барам барған кезде тұр сұрайды олар жазу түсінбейді көбісі бұл не істеп жүр дейді турист екенін көріп тұр ғой сосын айтады осылай түсіруге келді мне рұқсаты бар а болды жарайды шай ішем ма дейді мн сұрайды шай ішесің ба деп жігіттер сосын шай ішпеймін деймін шай ішпеймін қазір түсіріп келейін сосын қайтар кезде ішемін деймін да сосын жарайды дейді да кетеді кетеміз вообщем соан кетіп бара жатқан кезде ана жігіттер айтады ғой сен шай ішпеймін деп айтпа енді дейді да ол жаңағы бұлар үшін беттен шапалақпен ұрғандай шай ішпеймін деген сен оны саған шай ұшініп тұр ма шәй отыр да шай іш дейді келесі жолы қателг оны сен қонақ болғаннан кейін түсіністік танытқан шығар дейді а былай ол үлкен реніш дейді да сосын жарайды дейді бірақ мен қайтарда ішемін деп айттым ғой сосын болды дейді барып түсіремін сосын түн қап қараңғы дым көрінбейді тек қаланың жарығы ғана көрінеді сөйтіп келеміз ана жерде бір он шақты тәліп отыр бәрі сақалы бар автоматпен най кинолардағы террористтер сияқты ма террористтер сияқты ғой киімдері андай өздерінің киімдері бар ғой сөйтеді да шай іш дейді сонмен айтып қоғанмын жарайды деп отырамын сосын екі үшеуі тұрып кетеді мен отырғаннан кейін екі үшеуі тұрып кетеді да бес алтауы отыр өйстіп жартылай шеңбер жасап шай ішіп отырмыз ана жігіттер бәрі тұрып тұр оларға бірнәрсе айтады қай елден келді кім бұл не істеп жүр деген сияқты ше шай ішіп отырмын ана артта екеуі тұр ғой шықшы шықшы деп ойлаймын қазір мына жерде не бір соққы кетеді мына жақтан не бір оқтың дауысын естимін сонымен бітетін шығар деп ше сондай ой болды да өйткені қап қараңғы дым көрінбейді сенің іздеушің жоқ қой ол жақта енді и он тәліп жаңа ауған жігіттері олардың түріне қараймын оларда көрініп тұр кішкене паника бар да түрлерінде андай өтір күліп алар нәрсе айтса ха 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 деп күліп қояды әйтеуір қоя", бірақ <laughs> күлкілерінде бір шынайылық ондай жоқ та да. терлеп кеткен бәрі уайымдап отыр қарап қоямын бәрі бүйтіп шыбырлап кетеміз ба десем қаз азр шай ішіп алайық шайішп алайық ссын аналар айтады ғой тамақ іш деді ғой маған мен жаңағы шай ішкенде бас тартсаң анадай реніш болады дейді ғой тамақ іш дейді ғой сосын жанымдағы жігіттерге не істеймін десем ішкің келіп тұр ма дейді Сын мен сосын айттым енді негізі бір жерде қонақ күтіп отырған ғой қонақ күтіп отыр еді ғой не істейміз қонаққа барамыз ба тамақ ішеміз ба дедім аналар айтты в общем мына жігіттің бір жерге қонаққа шақырып ол кәдімгідей не жақсы сылтау да бір жерге қонаққа шақырып қойса сен сөйтіп айта аласың мені қонаққа шақырып қойып еді мен кете берсем бола ма деп а қонаққа шақырып қойса онда жарайды реніш жоқ деді сөйтіп кеткеннен кет кейін уф <голов> бірақ ана суретке түсіп алдым сол басқа тәртіптермен түскен жоқпын сол жерде суретке түсуге рұқсат берді жігіттер кел суретке түсіп алайық деп негізі андай андай жауап не болған жақсы ғой негізі ештеңе болмаған жақсы негізі иә иә сол жақсы адамдар қызық қой не қызық болды деген адамдарға бір нәрсе болған қызық қой иә иә саған ол қызық емес та негізінде сен барған кезде саяхатқа шыққан кезде аман есен оралсам екен ештеңке болмаса екен деп мен әр саяхаттың алдында уайымдаймын қандай елге барсам да ол израиль болсын немесе қытай болсын үндістан болсын бәрібір мен ауғанстанда қалай уайымдадым тура сол сияқты өзбекстанға барған кезде де уайымдадым да өйткені сен бір елге бара жатсың бөтен елге бара жатсың да қанша дегенмен иә сосын маршрут бар ғой ана неден жолдан қалып қалсаң иә оспрың бар уақытың бар ақшаң барқң бар сонымен ойлайсың главный ештеңе болмаса болды қалған бәрін қоя беріңдерші деп иә ана енді видеоға сенң бүйтіп қиналып жатқаның қызық шығар бірақ ол өмірде қызық емес та менде біреу не бар ғой бала бар видеограф сен білесің оны лядов мхм за люди деген за люди деген анда санда барып тұрамыз екеуміз сонымен ол оның контенті андай ғой ыыы жесткий иә жесткий и ол жесткий түсіреді короче оның әңгімесі андай ыыы из не дейді андайшыпыннан піл ітейі шыбынан піл істейді дейді ма ол ана мен лядовтың видеоларын бұрын көрген кезде бүйтіп ойлатынмн ғой мә деп кейін ана моңғолияға барды ғой моңғолияға барған кезде видеосын көрдім де мынау өтірік болып кетті дедім ді ана уазикпен жүргеннің өзін бір білмеймін ыы трагедия жасап жүреді де адамдарың енді көң жағады ғой ана тезек бүйтіп соны қатырған вот они вот так живут ойбай қалай мынау сұмдық деп ше ананы ну кәдімгі күнделікті тіршілік қой енді иә сөйтіп ана сөйтсем орыстың блогерларының көбі сондай бір иә yes, кішкентай no, yeah. нәрсені үлкен қылып көрсетеді да сол бағана лядовпен болған сон бағанағы эфепияда болған әңгіменді айтып бермейсің бе ау кезінде сондай тура сондай жағдай болған моңғолияда біздің қазақтар вообще бір андай деп ойлаған шығариә иә эфипияға барады мен өзім арманым эфиопияға барып сол жақтағы тайпаларды көру сонда ақыл сөйлесіп отырамыз айтады мен сонымен бірге бардым дейді ыыы саяхатқа ол жерде көбісі тура, тайпалар адамдардың бәрі калашниктермен жүреді м автоматтармен не болды сондан сонымен жүрмейді ма енді көбісінікі автоматтар істемейді енді не да андай болып қалған бұрынғы бізде қамшы алып жүретін пышақ алып жүретін едік қой жаңағы ата бабаларымыз олардікі қазір сол автомат болып кеткен істемесе де бір ырымы бар жүру сонымен жаңағы ол машинадан шыға салады да жүгіріп жүгіріп шыға салады да вот бізді қазір атады деп короче біз қашып жүрдік деген шығарады да сосын айттыдмнусол үшін біздің көрермендер о қазақ тілді шынайы шығармаларды қараңыздар иә саяхат туралы бірақ ол күшті жаңағы жігіт өзі лядов мен антон күшті негізі біз осы жақында тағы бір мемлекетке барамыз екеуміз күшті жігіт ол жақта тағы да сөйтіп неп келеі ғой и оны да істп көлеміз ол жақта да біреулерден қашамыз дей шіиә бірақ енді өзінің аудиториясы бар әдемі сондай жақсы не жамандықты көретін сондай не керек те оған ұнататыннмысалы сен ана романтичский түсіріп жүретін болсаң ондай адамдар аз да біз қарамайды ғой ондаймы бізді де қарамайды ондайды мысалға әдемі қылдырып жүрсең қарамайды оларға андай керек қой сол даладағы үнді насвайын көрейін деп ватырмыз қалай бастан тебе ма теп негізі ол олар иә біз олардың ютуб енді қатты дамып кеткен ғой кезінде бізден yeah, ертерек yeah. ондай бағдарламалар саяхатқа ертерек шыға бастады да жалпы орыс блогерлары иә шын айтқанда сосын олар қазір мүмкін бізде қазір өтетін нәрсе оларда он жыл бұрын өткен шығар иә yeah. қазір оларда біз түсіретіндей нәрсе өтпейді да өйткені экшн жоқ mm -hmm. көрерменге қызық емес біздің жай ғана барып ә, бір асханадан кәдімгі жергілікті үнді тамағын жеп жай ғана асханадан оларға кішкене экшн жет сол үшін олар сөйтіп қосуға мәжбүр болады сияқты hmm. ойбай міне мен ана кімді сөйтеді ғой хочу домой иә ыыы леня иә ол да мысалға даравиге барады міне былайша шыққан кезде олар бүйтіп түсіреді сол жерге бұған дейін ешкім бармаған сияқты қылып түсіреді ғой мен бірінші келіп тұрған блогермін деген сияқты ше ал шын мәнінде енді қаншама мың адам барып ғой видео түсірмей ақ сөйтіп көрермен көрген кезде мә мынау мықты екен респект деп айту үшін сөйтіп түсіруге тура келеді да біз түрсек бірақ енді солтүстік кореяға барғанын мойындаймыз ен yeah, yeah, yeah. айтқан айтқандай біз түрсек е бұл жерде бұл анау уже түсіріп кеткен ғой қызық емес қарамаймыз деп жарайды дейсің бопты дейсің сол yeah. so, <laughs> yeah. so, бір жерге екінші адам бармау керек сияқты айтады ғой иә иә әр адамның өзінің көзқарасы бар соны айтқан әңгімешінің өзінің үндістан мысалға үндістанға барады мен барамын менің алдымда басқа жігіттер барады менен кейін басқа жігіттер барады сонда елдің бәрі анау бұрын бір барып кеткен адамдарды жазады да енді бұған жаңағы лядов барды ғой сен неге барып тұрсың деген сияқты иә yeah. енді ол лядов бар сол лядов барып ол өзінің контентін жасады енді мен де барып өзімнің контентімді жасаймын иә ерасыл да барып өзінің контентін жасасын yeah. әркімнің көрінісі әртүрлі ғой әркімнің дүниетанымы yeah, yeah. әртүрлі әркім әртүрлі әсермен шығады қалай сөзбен жеткізу мысалы сен лядов андай негативный жағпен жіберсе сен мысалға, мысалға әдемі жағынан айтып беруі мүмкін біреу діни тұрғыдан келеді иә иә и біреу мәдениет жағынан келеді иә дұрыс біреу әлеуметтік жағынан келеді оэкшн yeah. жағынан yeah. келеді иә сосын тағы бір қызықты сұрақтардың бірі ол ә, израиль туралы аха сен де болдың сен де болдың бұл болса кәдімгідей барып ыыы ә, ә, шпиондар сияқты барып кімді оқытқан ғой кибербезопасностьті масатқа масат кәдімгідей біздің іыі баікім айтуға болады ғой негізі ол ақпаратбұрын болып қолған ғойысалы истоическую ценность потеряла дейді ғой кім біледі енді ол сен технологияңды әлі пайдаланып жүргенсің сен екінші бауыржан момышұлы болдың ғой иә иә солай болдым ғой кибербезопасность масатқа қарып үйреткен сонда өткен жылы сенде болдың израильде ыыы израиль қандай мен болмадым сол қандай айтып берсеңіздер сол баха енді көбірек білетін сияқты ғой баха баста ә. былай айтайын ә, технология бойынша IT. бірінші орындарда мхм ақылды адамдар өте көп көбісі бар ғой ақылды адамдардың көбісі бұрын, бұрынғы снг ненен шыққан украина беларусь ресей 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 дегенде ресей онша емес бірақ көбінесе жаңағы украина беларусь кезінде сол жерде еврейский автономия болған ғой совет кезінде бәрін қуып шығарған жалпы орысша сөйлейтін адамдардың саны миллион жарым иә иә үлкен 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 көшеде жүресің ғой орысша сөйлейтін адам көп иә иә солай солай бардым не тамақ ұнады и этот съездил неге бардым иерусалимге бардым екі жағынан кірдім мен палестина жағынан да кірдім ыыы израиль жағынан да кірдім енді керемет болды андай басқа сезім да андай былай келесің ғой сен мысалға бір мемлекетке келетін болсаң андай адамдар көбінесе мұсылмандар болса жаңа мешіт боладыи ана не бар шіркеу бар дейді анау бар да ал неге иерусалимге кіретін болсаң кәдімгідей ана жағында шіркеу мына жағында синагога синагога мына жағында армянская арме... арме... церковь жаңағы yeah. шіркеу мешіт мүшіт. мешіт ар no, жағында no, анау no. мынау e, мынау и әртүрлі адамдар әртүрлі хм <coughs> мына мұсылмандар e, да бар еврейлер бар христиандар да бар бәрі бар e, и ары тоқтамайтын қала сияқты сосын бір біріне шаруасы жоқ и yeah. енді мысалғы иерусалимде жүресің ғой сен мешітке бардың да біреу жаңағы өзінің ана жылайтын қабырғалары бар ғой еврейлер олар соған келді анау христиандар шіркеуге келді ана иисустың жүрген жолымен жүріп өтемін деп сөйтіп біз бәріне бардық анағанда анаған да бардық анаған да бардық үшеуіне де бардық қой енді сол кезде енді бір бірінде шаруасы жоқ та әркім өзінің бәрінің ойы құдайға сыйыну ғой енді біз сияқты видео түсіруге келген адам аз тек құдайға сыйыну үшін келген ана еврейлер келіп жылап жатады кәдімгідей әйелдер өксіп жылап жатады еркектер келіп жылайды сосын неге кірдік алақсаға кірдік Аляқсада да іші мүлде басқа сыртта құжынап жатыр алақсаның іші тыныш керемет болды салқын иә салқын рахаттанып қалдық ол жақтан рахаттанып шықтық кейін ана неге шіркеуге бардық құдайдың табыты деп иса пайғамбардың қан қан қаны неылған жер, төгілген жері иә yeah, сол жерін жүріп өткен yeah. жол ол жақтан да адам көп болды бірақ жалпы күшті қала атмосферасы керемет ал енді жалпы израиль жайлы айтатын болсақ біз деген тура соғыс басталардан 1 ай бұрын барғанбыз ғой сол біз маңғыстауда бірге болдық қой маңыстауұшы маңғыстаудан ыыы ақтаудан алматыға ұшқан кезде сол кезде айтып едім ғой жетінші қазан қазан жетінші қыркүйек қыркүйек қазан емес па жоқ қыркүйек қыркүйек сол кезде кетемін а кетесіз кетемін сосын бір айдан кейін тура жетінші қыркүйек па сегізінші қыркүйек па кеттім мен мхм қазанда соғыс басталды иә иә сол жетісі ма сегізі ма басталды сол сол, сол аэропортта бірге тұрдық қой айтып дің ғой мен кіріп кетіпті аналар деп соғыс басталадын деп жатыр деп а біз ға, бірге, бірге мен барып келгеннен кейін ә иә ақтуда болдық қой <кл> да қы, бірге ақтауда болдық қой сол кезде ана израильде сосын бір немен жаңағы ақылды адамдар дедің ғой сол көп нелерді өте шынымен ақылды адамдар көп шөл далаға жұмақ жасап тастаған ғой былайша кезде кездем ана жерге барған кезде Ґ... мойындайсың Ґ... кәдімгідей Ґ... сексен Ґ... пайыз Ґ... суды қайта өңдейді ойлашы сексен пайыз анау әжетханаға кеткен суды қайтадан өңдейді да ауыл шаруашылығына жібереді да сонда бір шал айтады сендердің қазақстандарыңды білемін дейді анау өскеменнен дейді алтайдан атырауға дейін аралап тастағанмын дейді жетісай сарыағаш бәрін білемін деп тұр да ана бір, бір атамен кездесті сол жақтың еврей еврейвекісі бірақ қазақстанмен бір сауда Сойда... бір нәрсемен жұмыс істеген бір ордабасы ауданының күшімен дейді ана кісі сендер бүкіл әлемді асырай аласыңдар дейді ғой сен ойлашы дейді біздің жеріміздің сексен пайызы шөл дала біз сонымен еуропаға 3 миллиард долларға экспорт жасаймыз дейді азық түлік жаңағы жеміс жидек көкөністі сексен пайыз шөлд даламен дейді сендер деген жұмақта тұрып жатрсыңдар дейді да жай ғана ордабасы ауданын алыңдар соған жеміс жидек отырғызып тастасаңдар бүкіл әлемді асырайтын қазақстан емес бүкіл әлемді асырайтын шамаларың бар дейді ғой yes, сосын сендердің технологияларың анау өте күрделі дейді да ескі қалып қалған ескі қалып қалған заманнан қалып қалған да Үху. а бұларда технология осып кеткен ғой тамшылау тамшымен суаруды солар yeah, солар бастаған ғой сосын жай ана, басын, yeah. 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 ғана келе берген баси енді ол ана жағдай шешім шығаруға жаңадан бір нәрсе ойлап табуға итермелеп тұр да оларды а бізде жағдай yeah. бар сосын біз ештеңке итермелеп тұрмағаннан кейін шалқып өмір сүріп жатырмыз а оларда енді шөл болғаннан кейін тамақ жеу керек қой сосын амал жоқ сондай бір технологияларды ойлап тауып селекциясын жасайды басқа нәрселерін ойлайды сөйтіп дамып кеткен ғой yeah, yeah. иә иә сосын сондай айтамын да сондайды көргеннен кейін қатты жаның ашиды мысалға мысалға арабтарды да көресің араб катарға да барасың мысалға дубай абу даби көрген кезде шөлді далада кәдімгідей қылдырып орманорман жасап тастаған инфраструктурасы бәрі де өте күшті жасаған Бара ылғи барған сайын ойлайсың қалай бізде енді олай неге жасамаған сол мысалға өткен осы жылы бакуға бардым бакуды көріп мысалға ақтауды салыстырамын екеуі де каспийдің қасын екі түрлі қала Ана, инфраструктура жағынан да мысалға дизайн коды жағынан да қаланың өте екеуі де каспий бірақ екі әртүрлі қала қалай сондай жаның ашиды енді сондай естігеннен кейін көргенде тіпті біреуге қарап шүкір ет біреуге қарап пікір ет дейді ғой кейбір елдерге қарайсың да шүкір дейсің иә жаңағы ауғанстанға барған кезде африканың елдеріне барған кезде кейбір елдерге барған кезде мә дейсің сол осындай болатындай шамамыз бар ғой деп ойлайсың да сол комментарий жазатындар құдайға шүкір қазақстанда туылғаныма ма деп жазып кетедінөмр бір кі номер екі біріншісі ы қара қыздың дәмін көрдіңіз ба деген сол ғой нөмер бір өткенде класстастармен көрісіп едім бі, сонымен бір класстас қызым айтады ғой бір сұрағым бар еді саған дейді білмеймін адамдар сұрады ма сұраған жоқ па бірақ сен дәмін көрдің ба дейді қара қыздың тайпаларға барасың ғой қалай болады деп шын мен айтамын көрген жоқ шын ғой көргенен жоқ оны былай қыздар әдемі иә жанына келесің күшті бет әдемі таза Бір жақындаған кезде бар ғой андай иісі бұрқ еткізеді ғой гигиена жоқ онда иә иә таза емес со сразу андай итереді иә өзің былай кетесің сәл артқа қарай сол африка тайпаларының иісі қандай бағана біз үндістан туралы айттық сол сипаттап бере аласың ба өйткені адам мысалға саяхат жасаған кезде сол ә, адамның подсознательно андай қалып қалады ғой есінде сол ес, ес қалады ғой есті сезіп қалған кезде с... сол сол жаққа бірден кетіп қалады иә yeah, сондайй мен сонда ана аузында қытайға барған кезде үлкен бір ланжоға түскендей болдым <laughs> <laughs> ғой ә, ланжода жүрмін ланжода жүр <laughs> <laughs> соз жиіркене бастадым сол иісте <laughs> енді бараймын дейсің ғой ланжоға и быйжоқ аноға бар қытайда жүрмін деп ойлайсың қазір керісінше іі иісі былай ғой негізі бар ғой олар иісті өлтіреді қалай иісті өлтіретінін біледі ана айналадағы шөп бар ғой біледі олар да сенеді ғой өзі сезеді жаңағы иісі онша емес деген бірақ иіс примерно бар ғой анау қолтықты бар ғой примерно жеті күн бір апта жумай жүретін болсаң білмей жудыңдар ма жған ондай одай өттіңдер ма өткен жоқсыңда ондай болған жоқ и мен өткенм оажо тауға шыққанда болған иә иә сондай болды жаңағы иіс андай өткір болып кетеді ғой кәдімгі андай иіскеп жіберсең бар ғой анау кәдіг быайұқыңды ашып жібері и былай мұрның ағылып келген кезде не оянып кетесің ғой дәл сондай иіс бірақ олар білет сондай иіс бар екенін біледі денелерінде и олар не істейді ыыы әртүрлі ғой тайпаның әрқайсысы өзінің методы бар жаңағы от жағады екен оттың айналасына отырады сосын одеял бірдеңе үстіне үртеді терлейді жа термен жаңа нені шығарады екен иісті иісті шығарады екен одан кейін май бар екен жаңағы қойдың ба сиырдың ба майын алады екен оны бір мята сияқты шөп бар ғой сонымен араластырып сабын қылдырады да? иә сабын сабын сияқты короче үстіне ұқалайды екен ұйқалайды екен да Иісі, жанаға... сол кейбір тайпалардың иісі жаңағы сол мен жаңағы мятаның иісі шығып кетеді екен да сосын мен негізі кальян шеккен кезде мятаны жақсы көремін ғой ғойсодан иісін жақсы көріп қалдым дем жоқ <соц> ә, короче бар иісі бар бірақ андай жақындатпайтын иіс та алыстатпайтын да жақындатпайтын да жүре бересің жанында былай іы не беретін мән бермейтін болсаң бар ғой сезбейсің ол иісті бірақ андай скиіп скиіп жүретін болсаң иісін дауысыниә бірге сенімен бірге енді бір жағдай түссе бірге бір африкаға барып африканың тайпасына барсақ керемет болар еді негізі қосылып бір мятаны иіске көріп қалай болатын ыыы біздің әңгімеміз өте жарасып жатыр ыыы біздің подкастымыз бір сағаттан көп болып ыыы ұзақтау болатын сияқты содан екі бөлім жасасақ қалай қарайсыздар келісемін иә келесі подкасты ұмытпаңыздар қараңыздар ыыы коммент жазуды ұмытпаңыздар тіркеліңіздер келесі подкастта көріскенше